Абай Құнанбайұлы «Күз» өлеңі. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаныма, тоңғаныма, жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қудай. Біреу малма сапсиды салы биін, салбыраңқы тартыпты жыртық киім. Енесіне иіріп шуда жібін, жас қатындар жыртылған жамай дүйін. Қас тырна қатарланып, қайтса бермен, астында ақ шөміш бар ол бір керуен. Қай ауылды көрсенде жабырқаңқы, күлкі ойым көрмейді сейіл серуен. Кемпір шал құржан қағып бала бүрсен, көңілсіз қара суық қырда жүрсен. Кемік сүйек, су сорпа тимеген сон, үйде ит жоқ, тышқан аулап қайда көрсен. Күзеу тозған, оты жоқ елдің маны, тұман болар, жел соқса шаң тозаны. От жақпаған үйінің сүрі қашып, ыстан қорыққан қазақтың құрысын заңы.